Қазақстанда жылжымайтын мүлік, оның ішінде тұрғын үй немесе пәтер аламын деушілер үшін бірнеше несиелендіру бағдарламалары енгізілді. Сөйтіп, баспана қолжетімді бола бастады. Оның бірі бақытты отбасы несиелік бағдарламасы болса, оның шарттары табысы төмен отбасыларға ыңғайлы етіп жасалынды. Ол үшін отбасы әкімдікте кезекке тұрып, көпбалалы отбасы, толық емес отбасы немесе мүмкіндігі шектеулі баласы бар отбасы екенін растайтын құжат алуы тиіс. Сөйтіп, отбасының мәртебесі анықталады. Требования к участникам программы необходимо являться. Бағдарлама қатысушыларына қойылатын талапқа келсек, отбасы жергілікті атқарушы органдарында баспанаға мұқтаж ретінде кезекте тұруы керек. Өтініш беруші мен оның отбасы мүшелерінің басында тіркелген тұрғын үй болмауы тиіс. Соңғы 6 айда отбасының әр мүшесіне келетін табыс мөлшері 42.500 теңгеден аспауы қажет. Толық емес отбасы болса, заңды неке бұзғаннан кейін 3 жыл уақыт өтуі міндетті. Алынатын пәтеріңізді 1969 жылдан бері салынған үйді таңдағаныңыз абзал. Одан ертерек салынғандар шарт талабына қайшы. Ал енді жаңа үйден тапсаңыз, ол үй қолданысқа берілуі міндетті. Баспанаға қойылатын басқа шектеу жоқ. Ірі қалаларда 15 миллион теңгеге дейін, ал өңірлерде оның ішінде екібастұзда 10 миллион теңгеге дейін қарыз беріледі. Яғни алатын пәтеріңіздің құны өзіміздің қалада 10 миллион теңгеден қымбат болмауы керек. Одан арзанға тауып жатсаңыз, құба-құп. Жилстройсбербанк по данной программе. Тұрғын үй құрылыс банкі бұл бағдарлама бойынша несиені жылдық 2% береді. Баспана құнының 10% алғашқы жарна ретінде төленеді. Тағы бір тоқталатыны, ол бағдарламаға қатысу үшін тұрғын үй сертификаттарын қолдануға болады. Оны мемлекет беруі мүмкін. Ал енді толық ақпаратты тұрғын үй құрылыс жинақ банкі сайтынан және Бауыржан Момышұлы көшесі 82 мекенжайында орналасқан банктің екібастұздағы бөлімшесінен білуге болады.